29 қыркүйек күні университетімізде «Бір ел, бір кітап» акциясы аясында Ілияс Есенберлиннің «Көшпенділер» трилогиясын оқуға байланысты әдеби кеш оздырылды. Қазақ әдебиетін насихаттау, тарихи, мәдени және рухани мұрамызды сақтау, жастарды отаншылдыққа, өнегелікке тәрбиелеу, сондай-ақ оқырмандарды әдеби көркем кітаптарды оқуға, кітапханаға тартуға бағытталған «Бір ел, бір кітап» 2015 акциясына академик Арифолла есімнің төрағалығымен өткен ұйымдастыру комитетінің отырысында оқырмандардың ең көп дауыс жинауына байланысты 2015 жыл кітабы болып көрнекті жазушы Ілияс Есенберлиннің «Көшпенділер» трилогиясы таңдалып алынды. Шараны ашу үшін сөз Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ғылыми жұмыс және халықаралық байланыста жөніндегі проректор, педагогика ғылымдарының докторы Ғизатолла Имашұлы Имашевқа берілді. Биылғы 2015 жыл кітабына енген бұл жаңа аталып өткен қазақ халық жазушысы және мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Ілияс Есенберлиннің шығармасы ол «Көшпенділер» романы. Аталмыш шарада Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің Қазақстан тарих кафедрасы меңгерушісінің орынбасары, тарих ғылымдарының кандидаты Жәнібек Исмурзин және Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қазақ филологиясы кафедрасының доценті, филология ғылымдарының кандидаты Шайкенов Жанкелді Жұмақайұлы студенттерге Ілияс Есенберлиннің шығармашылығы туралы ой-пікірлерін білдірді. Есенберлин Ілияс қызық еді, ерінмендім сілемі үзігі еді, архитектуралық осындай тақырыпты алғаш рет ол өзі қызық еді. Болса егер де алдында үлкен мықты бір күн емес ойлайсың мүмкіндікті. Ілияс Есенберлин қазақ халқының сан ғасырғы тарихын көркем тілмен бейнелеп, қазақ елінің әдебиеті мен мәдениетіне өлшеусіз үлес қосқан үздік қаламгер. Жарты әлемге мәшһүр «Көшпенділер» трилогиясы жалпы таралымы 3 миллион данамен 50 реттен аса шығарылып, қазірдің өзінде 30 тілге аударылған. Ілияс Есенберлин оның шығармашылығы туралы көптеген ақын жазушылар жоғары баға берген. Солардың бірегейі көрнекті ақын, халық жазушысы, республикалық мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Қадыр Мырзалиев болатын. Әдеби кеште филология факультеті студенттерінен құралған «Көшпенділер» романы бойынша қысқаша көрініс ұсынылды. Шараны қорытындылаған Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ғылыми кітапхана директоры Алимбекерова Тоты Еркінқызы болды.